Армысыздар эфирде айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгін біз Павлодар облысы кәсіпкерлерінің құқтарының қорғалуы жайлы сөз қозғамақпыз. Сауалдарымызға жауап беруге Павлодар облысы Атамекен кәсіпкерлер палатасының кәсіпкерлерінің құқтарын қорғау бөлімінің басшысы Мубарак Жакупов келіп отыр. Арнамыздан алыстамаңыздар, тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бар болса, WhatsApp желісіне, яғни 8747-139-1509 нөміріне хабарлама қалдырасыз. Сонымен қатар тікелей байланыс желісіне қосу мүмкіндігі бар 55-76-40 нөміріне хабарласыңыздар. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Жалпы айта кетсеңіз, жыл басынан палатаға қанша арыз келіп түсті? Олар қандай шешім табуда? Сол жайлы айта кетсеңіз. 2022 жылдың басынан бастап 9 айдың ішінде Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасына 98 арыз келіп түсті, 98 ол кәсіпкердің құқығын қорғау саласында. Осы 98 шағымның 47-сі оң шешімін тапты, ол дегеніміз 48%. Осы 47 құқықтары қорғалған кәсіпкердің 6 миллиардтан астам сомасында құқықтары қорғалған. Жақсы, рахмет. Енді жалпы айта кетсеңіз, кәсіпкерлердің құқықтары қандай жағдайда қорғалмай қалады? Қандай жағдайда сіздер кәсіпкердің құқығын қорғай алмайсыздар? Мысалы, кәсіпкер өз шағымын түсіреді. Сол шағымды біз растау үшін жергілікті атқарушы органдарға сұраныз жібереміз. Өйткені көптеген кәсіпкерлер бізге шағымдана отырып, өздері құқық бұзғанына туралы білмейді. Сол себептен біз жаңағы шағымды жан жақты зерделеп, егер де кәсіпкер құқықты жаңағы өзі бұзған жағдайда, онда біз кәсіпкерге өз көмегімізді көрсете алмаймыз. Көптеген кәсіпкерлер білет, біз тек қана заң жүзінде дұрыс жұмыс жасайтын кәсіпкерлердің құқықтарын қорғай аламыз. Жақсы, рахмет. Енді жалпы айта кетсеңіз, палатаға көбінде қандай арыздар келіп түседі, ол қандай мәселелер бойынша соған жеке-жеке тоқталсаңыз? Павлодар облысының кәсіпкер палатасына келіп түскен шағымдардың көбі ол бірінші орында салық салу саласында 37%. 19% ол мемлекеттік сатып алу саласында, және де үшінші орында ол жер мәселесі. Мысалы, мемлекеттік сатып алу саласында көптеген шағымдар келіп түседі. Онда тапсырыс берген орган жаңағы кәсіпкерге өзіне тиесілі сом ақшасын бермейді. Сол себептен кәсіпкерлер бізге келіп шағымданады. Онда жағдайда біз мысалы, жаңағы тапсырыс берген органның басшысымен телефон арқылы немесе хат арқылы балансқа түсеміз. Егер де олар жаңағы қойылған мерзімнің ішінде жаңағы жалақыны төлемеген жағдайда, онда біз сотқа арызданамыз. Сонда сот шешімі бойынша жаңағы соманы, кәсіпкерге тиесілі соманы қайтара аламыз. Мысалы, жер мәселесі бүгінгі күні біздің облыста ғана емес, бүкіл республика бойынша өзекті мәселе болып табылады. Өйткені жер тапшылығы бүгінгі күні өте қиын жағдай. Мысалы, біздің президентіміз жаңағы өз сөзінде жаңағы пайдаланылмай жатқан жерді мемлекет пайдасына қайтару бойынша жұмыс жүргізуді талап етті. Бүгінгі күні ол жұмыс асырылуда. Мысалы, жаңағы жерді өз мүлкіне алып, бірақ пайдаланылмаған шаруа қожалықтары мемлекетке қайтару тиіс. Өйткені жаңадан ашылып жатқан шаруа қожалықтары өз кәсіптерін бастай алмай жатыр. Өйткені мал алу үшін, кредит алу үшін олар мал аламыз деп бизнес жоспарын жазады. Бірақ та бизнес жоспары жазған кезде жаңағы мал алу үшін жер қажет. Бірақ та жер бүгінгі күні өте аз.
сол себептен осы жер мәселесі өзекті мәселе болып табылады. Ал қандай жағдайда кәсіпкерге жер берілмейді? Осы мысалы мал шаруашылығында болайық. Қандай талаптары бар жер берілу үшін кәсіпкерге? Негізі жер конкурс арқылы беріледі. Конкурста жер комиссиясы анықтайды. Кім ұтқанын, кім ұтпағанын. Ол жер комиссиясына жаңағы кәсіпкер өз бизнес жоспарын тапсыруы тиіс, және де жаңағы өз кәсіпкерлігінің құжаттарын тапсырады. Содан сол жаңағы жер комиссиясы дауыс беру арқылы бал санап, дауыс беру арқылы жерді пайдаланушыды анықтайды. Бірақ та көптеген кәсіпкерлер малдары болмай, жер алғылар келеді. Бірақ та жер алу үшін ол кісін малы да болу керек, бүкіл жағдайы да болу керек. Өйткені жағдайы болмаған кәсіпкерге жер беру өте қиын жағдай. Мысалы, ол жер алып, жаңағы жерді пайдаланылмайды. Сол себептен көптеген кәсіпкерлер жер алмайды. Сосын бізге келіп шағымданады, маған жер бермеді деп. Бірақ та біз жаңағы құжаттар зерделеу кезінде көреміз, неге ол заңды ма оған бермеген жағдай, заңсыз емес пе. Бірақ та болады, заңсыз жағдайлар да болады. Онда біз ол сотқа шағымданамыз. Сот шешімі бойынша жаңағы комиссия шешімін сот заңсыз деп таниды. Содан сол жаңағы комиссия жаңадан отырыс өткізіп, жаңағы жерді қайтадан конкурсқа шығарады. Жақсы, рахмет. Бізге WhatsApp желісіне келіп түскен хабарлама бар екен. Жалпы кәсіпкерлердің құқықтарының қорғалуы жайлы айтып өтсеңіз, біз қайда жүгінеміз, қалай өзіміздің құқығымызды қорғауға болады, және қандай жағдайда біздің құқығымызды қорғай алмайсыздар деген сауал келіп түсіпті. Сол сауалға жауап берсеңіз, тағы да қайталап өтіп, жоғарыда айтып өткендей. Иә, жоғарыда айтып өткендей, жаңағы кәсіпкерлер өз істерін заң жүзінде асырса, онда кәсіпкерлер палатасы ол кәсіпкерге әрдайым көмегін көрсете алады. Сол себептен қазіргі таңда Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасының ғимаратында біз көптеген дөңгелек үстел өткіземіз. Ол дөңгелек үстелдерде кәсіпкерлерді құқық бұзбауға тартамыз. Сол жайлы консультация береміз. Өйткені заң жүзінде өз кәсіптерін асыратын кәсіпкерлер еш қашанда жаңағы қиыншылыққа тап болмайды. Мысалы, егер де жаңағы сұрақ қойған кәсіпкер құқық бұзушылықпен кездесе, онда ол Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасына Луговой көшесі 16, 3-ші қабат, 302-ші кабинетке келіп, өз шағымын қалдыра алады. Жаңағы шағымға міндетті түрде осы мәселе бойынша құжаттардың көшірмесін қалдыруы тиіс. Өйткені біз оны жан-жақты зерделеп оқуымыз тиіс. Жақсы, рахмет. Енді жалпы айта кетсеңіз, келіп түскен арызды қарау алгоритмі сіздерде қандай? Сол жайлы айта кетсеңіз, ең алдымен неге басар назар аударып, нені бірінші қарайсыздар? Біз жаңағы келіп түскен арызды оқып, зерделейміз. Және де сол келген арыз бойынша бүкіл нормативті құқықтық актілерді көтеріп, онда жазылған заңды талаптарды оқимыз. Егер де жаңа кәсіпкердің шағымда жазылған бүкіл құқық бұзушылық дәлелденсе, онда біз сол жергілікті атқарушы органдарға хат жолдаймыз. Осындай заң бұзылған, осындай заң бойынша мынандай талап бар, бірақ та сіздер оны қарамадыңыздар деп хат жолдаймыз. Егер де ол хаттың оң шешімі болмаса, онда біз сотқа жүгінеміз. Солай кәсіпкерлердің құқықтары қорғалады. Ал қанша арыз сотқа дейін жетті? Сол жайды айтасыз ба? Бүгінгі таңда Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасының сарапшылары
42 сот отырысына қатысты. Оның 21-і бойынша сот оң шешім шығарды. Қалған 21-і бойынша, 21-ның 15-і бойынша қазіргі таңда сот әлі де қарастырылды. Мысалы, жаңадан былтыр ашылған, мамандырылған әкімшілік сот, ол жаңағы біз жазған арыздар бойынша кәсіпкерлердің жағын көбірек тыңдайды. Өйткені ол сот жаңағы кәсіпкерлердің құқығын дұрыс қорғауға бағытталған. Жақсы, енді кезекте айта кетсеңіз, жалпы мемлекеттік сатып алу бойынша, заң бойынша сөйлесек, оған қандай өзгерістер енгізу керек деген сауал туындады. Біз палата ретінде осы облыста мемлекеттік сатып алуға қатысушы кәсіпкерлермен әрдайым пікір алмасамыз. Кәсіпкерлер өздері білетін өзгерістерді бізге әкеліп көрсетеді. Біз өз тарапымыздан жаңағы кәсіпкерлер ұсынған өзгерістерді біздің орталық аппаратқа жібереміз. Осындай ұсыныстар өте көп. Өйткені жаңағы кәсіпкерлер мемлекеттік сатып алуға қатысқан жағдайда әртүрлі қиыншылыққа тап болады. Сол қиыншылықтарды олар қағаз бетіне түсіріп бізге әкеледі. Біз жаңағы өзгерістерді ұсынылған өзгерістерді орталық аппаратқа жібереміз. Орталық аппарат өз тарапынан министерстволарға жібереді. Осы алгоритм бойынша мемлекеттік сатып алу заңына көптеген өзгерістер енгізілді. Енді біздің мемлекет басшымыз өз жолдауында жаңағы мемлекеттік сатып алу және Самұрық-Қазына қоры бойынша сатып алу жүйесін бір жерге жүйелендіруге тапсырыс берді. Сол себептен қазір осы мемлекет сатып алу бойынша туындаған бүкіл сұрақтар жаңа платформада өз орын табады деп ойлаймыз. Және де ол кәсіпкерлерге осы сатып алуға қатысу үшін жеңілдік береді. Жақсы, рахмет. Тағы да бір келіп түскен сауалымыз бар екен. Атамекен кәсіпкерлер палатасының кеңес жұмысы жайлы айта кетсеңіз, онда қандай сұрақтар қарастырылады дейді. Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасының жанында кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесі бар. Ол кеңеске 18 мүше кіреді. 18 мүшенің ішінде кәсіпкерлерде бар, жергілікті атқарушы органдардың басшылары да бар, және де ең бастысы ол прокуратура өкілдері, және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агентствоның өкілдері бар. Осы отырыста біз кәсіпкерлердің шағымдарын қарастырамыз. Бірақ та әр шағым осы кеңестің отырысында қарастырылмайды, тек қана жүйелі сұрақтар. 9 айдың ішінде осы кеңестің 9 отырысы өтті. Осы 9 отырыста 16 сұрақ қарастырылды. 16 сұрақ бойынша 24 ұсыныс шығарылды кеңес мүшелерімен. Осы 24 ұсыныстың барлығы 100%-дай қолданды. Қазіргі таңда осы кеңестің шешімі бойынша әртүрлі мемлекеттік органдарға сұраныстар жіберіліп жатыр. Ол сұраныстар бойынша оң шешім шығарылып жатыр. Мысалы айтып кетсек, өткен жұмада Екібастұз қаласы полиция бөлімінің екі жұмыскері өз жұмыстарын жайлы атқармағаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ол дегеніміз кәсіпкер үшін өте үлкен жеңіс.
Жақсы, рахмет. Енді жалпы айта кетсеңіз, Атамекен кәсіпкерлер палатасында кәсіпкерлермен кездесулер жиі ұйымдастырылады ма? Ол жерде дөңгелек столдар болсын, талқылау мәселелері бойынша, зум бойынша қандай да бір кездесулер өтеді ме? Қандай тақырыптар бойынша? Кәсіпкерлер палатасының мәжіліс залында күнде дөңгелек стол өткізіледі. Және де ол дөңгелек столге келіп қатыса алмаған жағдайда кәсіпкерлер зум арқылы қатысуға мүмкіндік алады. Осы дөңгелек столдерде Павлодар облысының кәсіпкер палатасы мысалы кәсіпкерден келіп түскен сұрақтар бойынша жұмыстар жасайды. Мысалы мемлекеттік сатып алу бойынша сұрақтар болса, онда мемлекеттік сатып алу бойынша дөңгелек стол өткізіледі. Оған жергілікті атқарушы органдар шақырылады. Және де сұрақ қойған кәсіпкерлер қатысады. Және де олар мемлекеттік органдармен тікелей сұрақ пікір алмасып өз жұмыстарын жеңілдете алады. Енді сала бойынша ол мемлекеттік сатып алу саласында дөңгелек үстелдер өткізіледі. Салық жүйесі бойынша, жер мәселелері бойынша, әртүрлі конкурстар бойынша, және де мемлекеттік жобалар бойынша жиі дөңгелек үстелдер өткізіледі. Оған көптеген кәсіпкерлер келіп қатыса алады. Мысалы, біздің әр бөлімшеде өздерінің WhatsApp чаттары бар кәсіпкерлердің. Сол WhatsApp чаттарға кәсіпкерлер өз сұрақтарын қоя алады, және де оған жауап алады. Сол чатқа біз зумға ссылка жіберіп, кәсіпкерлер өткізіліп жатқан дөңгелек үстелдерге қатыса алады. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға арнайы келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Қымбатты телекөрермендер, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыздар. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.